Биыл өңірдегі 50 бір ұйым әлеуметтік медициналық сақтандыру қорымен 79 келісім шарт жасасқан. Осы бекітілген құжаттардың негізінде жергілікті мекемелерге 30 миллиард теңгеден аса ақша берілмек. Мұндай қаржыны алып, тұрғындарға тегін қызмет көрсететіндердің арасында қаладағы офтальмологиялық орталық та бар. Жуырда ғана ашылған нысанның жұмысымен әріптесім Байболат Бектемірұлы танысып қайтты. Бәрімізге белгілі, қаңтар айының басында Петропавлда заманауи офтальмологиялық орталық ашылды. Көз ауруларынан емдейтін мекеме құрыла сала, әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының облыстық филиалмен келісім шарт жасасыпты. Выходит на сумму 340 миллионов тенге. Бекітілген құжаттардың негізінде біздің орталыққа қордан бір жылдың көлемінде 340 миллион тенге берілетін болды. Осы ақшаны пайдаланып, тұрғындарға тегін қызмет көрсетеміз. Қазір көз ауруларына шалдыққан науқастарға кез келген ота түрін жасауға мүмкіндігіміз бар. Бірақ әзірге ересек адамдарды қабылдаймыз. Болашақта балаларды да емдеуге күш салуды жоспарлап отырмыз. Бір күнде орталық дәрігерлері 50 адамды қабылдап, оннан аса тұрғынға ота жасайды. Нақтырақ айтар болсақ, мамандар заманауи құрылғылардың көмегімен науқастардың жанарларын тазартады, қарашықтарының орнына линза қояды. Мұндай емді 81 жастағы Кеңес Омаров та қабылдапты. Катаракта дертіне шалдыққан ақсақал дәрігердің көмегіне осымен екінші мәрте жүгініп отыр. Алғашқысында ақ халаттылар жерлесіміздің оң, ал кеше сол көзін қалыпқа келтіріпті. Екінші көзім мінекей кеше істеді. Ертең құдай берсе, неге шығам, үйге жібереді, тоже жақсы, өте жақсы. Көзім қазір 100% көреді, құдайға шүкір. Операция өтті 20 минут, 15 минут, 20 минут сормаған ғой енді, одан артық жоқ. Өте жақсы істейді. Жалпы офтальмологиялық орталық әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының облыстық филиалмен келісімге келген жалғыз мекеме емес. Өңірде тағы мұндай 50 ұйым бар. Олардың 13-і аудандарда болса, қалғаны қалада орналасқан. 2019 әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының облыстық филиалы 2019 жылға 51 мекемемен 79 келісім шарт жасасты. Осы бекітілген құжаттардың негізінде біздің тараптан жергілікті ұйымдарға 30 миллиард теңгеден аса ақша беріледі. Осы қаржыны пайдаланып, дәрігерлер тұрғындарға тегін қызмет көрсетпек. Бірақ 30 миллиардтан астам қаржы әлі нақты емес. Жылдың соңына дейін қордан бөлінетін сома көлемі өсуі мүмкін. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.